қасиет таңаған сол құлықтарда айтылады, иә? Ал енді бізге бүгін арнайы қонақ келді. Мектепте ықлас ата туралы өткеніңіз бар ма музыка кезінде? Ықлас ата, қобышы, ықлас. Бар оқулықтарды, оқулықтарды, міне, ықласты үйренген бар. Сонда ықлас атаның шөбересі Ақнар деген қобышы ата бар, композитор қобышы. Олар ол бізге қазір келіп қонағы. Бізге қобышы ал мен айтайын, ғалымдар дәлелдеді, қобыз ең бастапқы қияқты аспап қобыз екен. Бүкіл скрипка, виолончель, тағы да қандай аспаптар бар дүние жүзінде. Бәрі біздің қобызымыздан тараған екен, ол баяғыда ғылымда дәлелденген нәрсе. Ақнар, көштейік. Кішкене қобыз қандай. Музыкалық аспапта мына басы дейді қобыз, мына мойны дейді, шанағы дейді. Көрдіңіздер ма? Аққуға ұқсайды ма қиғашына қарағанда? Көрдіңіздер ма? Аққу ол қазақтың жылтығы. Қаз аққу деген сөзден, қаз ақ деген сөзден шыққан екен. Қазақ деп қаз аққудан шыққан екен. А на балар, на мизима? На балар, кинте балар, погремушка Владова? Ну, надо сон, погремушка, ну, на один след. А что-то я хитрую, но я супермагия. Значит, дети на сапу муравуа. Кубочные, вернейшие асфальтные элементы рыба. А я не стыдя жумага и пыль. Мынау ысқыш та, ысқыш неге ұқсайды? Садақты біз аспанға қарап жаңалы. Құлызды сұрап. Аспанға қарап. Атса. Атса. Не болып? Аға. Не болып? Не болып? Оқ, өлім болып. Ал, егер а егер мынау садам адамға атылса ол да өлім, да? А егер мынау да садаққа ұқсайды ғой, көрдіңіздер ма? Екі садақ бір-біріне қосылса не болады? Қобыз. Музыка. А қобызда не шығады? Музыка шығады. А енді көп ғалымдар, соның ішінде Дуласбек ағайымызда қобыздың үнін аққуға ұқсатқан екен. Негізінде қобыздың үні аққудың үні сияқты, сондықтан аққудың үні ең таза дыбыс деп ойлайды екен біздің қазақ ата-бабалар, сондықтан қобызды тыңдатып отыр.